Соғыс деген немене? Тек қана апат қырғын ба? Арман тілек ақыл ойды апаратын құрдымға. Соғыс деген аққан соры ақ сүйектің құлдың да, соғыс деген төккен ары қыздың және ұлдың да. Соғыс деген жаралмаған жалғыз ғана қан үшін, соғыс деген сорайдаған содырлардың табысы, соғыс деген сақаймайтын есуастар дәрісі. Соғыс деген, соғыс деген сойқандардан қорғанғандар намысы, соғыс деген сотқарлардың қолындағы найзасы, қолданады, долданады таусылғанда айласы. Соғыс деген зұлымдықтың айнасы, соғыс деген біреулердің шығыны да, біреулердің пайдасы. Сен құрметте оны, Әбу Сәрсенбаев. Сен құрметте оны, түсіндің бе, қарағым? Ол ақшаға сатқан жоқ, тізеден кесіп аяғын, еріккеннен ұстап та жүрген жоқ қолтықтағы ұзын таяғын. Кеше елге қатер төнгенде ол жауға қарсы шапты, бізді жалмамақ болған ажалды өр кеудесімен қақты. Ол арыстанша алысты, өлім соққысын өз үлесіне алды, денесін оқ паршелесе де ел намысын қорғап қалды. Сен құрметте оны, түсіндің бе, қарағым? Сенің келешегің үшін берді ол азаттық жолында аяғын. Мұқағали Мақатаев, «Соғыстың соңғы көктемі». Жасылмен бояп қойған ба жап-жасыл таудың бөктері, қырларда мынау ойларда жап-жасыл болып көктеді. Соғыстың соңғы көктемі, көп болды жасыл тауларға жап-жасыл бұлттар төккелі, әкелді шуақ бар маңға. Соғыстың соңғы көктемі, соғыстың соңғы көктемі, көп болды нұр төккелі, жап-жасыл анау аспанда. Аспанда сірә көктеді, бойынан таудың асылып, шұғыла тұрды көк мені, қызғанып гүлін жасырып. Қылтанақтар да көктеді, соғыстың соңғы көктемі, жап-жасыл шыбық талдағы орманның жасыл шекпені. Қуанта бірақ алмады сонау бір үйді шеттегі соғыстың соңғы көктемі.